Алматы облысында жер қатынастары, білім беру және медицина салаларында жемқорлық жайлаған. Өңірде жыл басынан бері ақша жымқыру дерегі бойынша 100-ге жуық қылмыс тіркелген. Бұл туралы облыс әкімінің қатысуымен Қонаевта өткен жемқорлыққа қарсы күрес ведомствоаралық комиссиясының отырысында белгілі болды. Толығырақ тілші тарқатады. Алматы облысындағы мектеп директорлары оқу жүктемесін бөлу кезінде мұғалімдерден ақша талап еткен. Жыл басынан бері жемқорлықпен күрес агенттігінің қол орталығына осындай шағыммен 40-тан астам хабарлама түскен. Мұндай фактілерді болдырмау үшін жұмысқа қабылдау рәсімдерін автоматтандыру ұсынылып отыр. Бүгінгі таңда осы үш ауданның білім бөлім басшылары өз арыздарымен, өз өтініштерімен жұмыстан босатылды. Интеграциялық жүйені енгізуді қазір жолға алып жатырмыз. Өңірде білім беру нысандарының сапасыздығы да өткір тұр. Мысалы, Талғар қаласындағы 1200 орындық мектепті салуға 3 миллиард теңге бөлінген. Тексеріс барысында 76 миллион теңгеге сәйкес келмейтін құрылыс монтаждау жұмыстары жүргізілгені белгілі болды. Ал 46 миллион теңгеге ешқандай шаруа атқарылмаған анықталды. Мемлекетімізде әр өңірде сыбайлас жемқорлық тәуекел әкелетін сұрақтар арнайы әр өңірде карта ретінде құрылып, сол картаға сәйкес біздің ең мақсатты жұмыстарымыз соның тәуекелдердің жою, болдырмау, алдын алу мәселелері. Жемқорлыққа қарсы мониторинг денсаулық сақтау саласына да жүргізілді. Тексеріс барысында дәрі-дәрмекті нарықтағы бағасынан қымбат сату, медициналық нысандарды сапасыз салу, олардың сметалық құнын арттырып жіберген анықталған. Бұл ретте басқарма басшыларының есебі тыңдалып, агенттік өкілінің ескертпелері назарға алынды. Алдағы мақсат облыста жемқорлық деректерінің алдын алу. Фариза Мұсақызы, Ержан Жаңбырбай, ұлттық арна, Қонаев.